жігіттер қыздар барлықтарыңызға сәлем сіздермен бірге мен князев ақжол бүгін біз сіздермен ә, екінші блокты қарастыратын боламыз мына русима бар ғой че то мында бірінші блок деп қалып қалыпты давайте мен тез тез исправить етіп жіберейін мынаны так бір емес екінші блок вот екінші блокты онда бастайық иә кеттік так так мен қазір мында куртка киіп отырмын еще андай шықырлаған дыбыс шықса то сори просто бүгін мына он төртінші декабрь алматы қатты мороз дубак аяз болып жатыр Арифметика прогрессияның алғашқы он мүшесінің қосындысын табыңыз дейді жалпы он мүше дегеніміз а бір мына жерде осы форма жақсы келеді а ән, тен, төртен, плюс бір плюс а он бөлу екі көбейту он иә то есть бізге мынандай формула берген а н тең төрт н вимында а бір деген керек а бір деген не мына жерде индексте n-нің орнында бір тұр деген сөз хорошо мінекей нің орнында бір тұр демек мен мында да ннің орнына бір қоямын төртке бірді қоссақ бес а он тең болады демек мында индекстің орнында он тұр ғой мінекей а он видите нің орнында он тұр төрт көйті он плюс бір қырық қырық болады соғарда әкеліп қоя саламый сонда с он тең так а бірдің орнына, 5, орнына 41, 2, 2 -2 5 бес а онның орнына қырық бір бөлу екі көбейту он екеуі кетеді да бес қалады қырық бірге 5 қоссақ 46. алты қырық алтыны алты бес отыз алты жиырма екі жүз отыз болды прогрессияның барлық теріс мүшелерін мүшелеріңйд теріс мүшелері ну енді мен мынаны бүйтіп минус алпыс минус елу деп до конца жазып отпаймын ғой иә так что біз бүйтеміз теріс десе какой то бір а это короче бір может не знаю там жиырмасыншы мүше ме екен жиырма бесінші мүше ме екен кіші нөлден дейсіздер теріс десе это означает что э, барлық теріс мүшелерінің деген мағынаны білдіріп тұр ма кіші нөлден оң десе үлкенн нөлдеп аласыздар ал а н деген не а бір қосу н минус бір д емес па ағайын хорошо а бірдің орнына мынаны қоямын мінекей минус алпыс үш қосу n минус бір деймін да д ның орнында не болып тұр д дегенім это а екі минус а бір оң жақтағыдан то есть оң жақтағыдан мынаны азайту керек то есть минус елу сегізден азайтамыз минус алпыс үшті сонда алпыс үшпен е бес қалады вот плюс болады да бес дның орнына бес кіші нөлден сонда бес N минус бір кіші алпыс үштен n минус бір кіші так алпыс үшті беске бөлсек он де алты ма сондай примерно n кіші он үште алты демек n деген это натурал сан по идее тиісті натурал санға он үште алтыдан кіші он үш бүтін кіші қандай натурал сан бар он деген бар значит n бізде он болады деген сөз демек он үш мүшесі теріс деген сөз ну то мысалы мында алғашқы екеуі тұр видите минус алпыс біріншісі минус елу сегіз екіншісі сөйтіп 13 но он үш сан жазып шығу кр ғой оны жазып отырсаңыздар да болады но осылай n мүшесі он үш мүшесі теріс екенін тауып сонда s ә он үшті табамын ғой мен а бір а он үш екі көбейту он үш а давайте а бір плюс а он емес екі а бір плюс н минус бірді мен ашайын екінші формуласымен ашайын қараңдар екі а бір плюс н бір О, сонда, соныш, минус бір д вот сонда с он үш тең болады екі деймін да минус алпыс деп жазамын қосылған N минус бір дегенім н он қой менде мен н нің орнына он үшті қоямын мына ннің орнына он үшті қоямыз Аша. And now, so let me hold. Дының орнына не қоямыз кстати д орнына біз қоямыз так деп бапты бізде бес д орнына 5 қояйық қазір мын орындықты түзеп алайық орнына 5 қояйық көбейту 13. 26, 6, 22, 26, 2 екі үшің алты алты плюс екі алпыс бөлі екі көбейту сонда үстінде минус алпыс алты қалады иә давайте ме калькулятор алып жіберйін тезірек компта минус алпыс алты ой или там бәрібір ғой бізге етпіс алты көбейту он үш бөлу екі төрт жүз жиырма тоғыз екен төрт жүз жиырма тоғыз hold. Бұл сіу хэнсен... С17-нінда аптет. Жалп, жалпы бізге а9 берген. Ал s 17 і А9 деген не ол? Ол а1 плюс 8-ді ма? А9 деген. Оны бірақ сағымыз стандартыма ашай қашы. Ал ас17 деген 2а1, плюс 17-тен бірді жетеме? 16 ді дейм. Бөрі екі көйті 17. Ол қасай. Сонда, үстінен мен екіні жашан сатына шықарсаң болады ол мұнда екіні жақшаның сыртына шығарамын сонда а бір плюс сегіз ді қалады бөлу екі көбейту он жеті сонда қараңыздар екілер кетеді бірақ а бір плюс сегізді бар ғой мында а менде а бір плюс сегізд деген сам по себе алтыға тең ғой значит ананың орнына алтыны қойып тастасам болады ғой то есть мына жер тең алтыға окей okay. вот алты жеті қырық екі алты бір алты есеп шықты hmm. Әнді табыңыз дейді а үшпб давайте онда дны тауып алсақ болады д тең а төрт минус а үш қой енді то есть бес минус сегіз тең болады минус үшке с н дейді с тең жиырма сегіз вот эсннің формласын ашайық екі а бір плюс н минус бір д бөлу екі көбейту н емес па тең 28, сегіз мында а бірді сұрап тұр да давайте дны таптым а бірді таб давайте через а үш ашып тастасақ болады ғой а үш азайту екі д емес па иә үштен екіні бір азайту екі деймін да д ның орнына минус үш қоямын ол плюс болып кетеді жер үш алты сонда он төрт а бір тең он төрт екен значит давайте а бірдің орнына он төрт қоямын екі көбейту он төрт плюс н минус бір деймін да д ның орнына минус үшті қою керек значит алдындағысын мына плюс минус деп жаза болады алдына ол без разницы бөлу екі көбейту н тең жиырма сегіз екіні былай пропорциямен лақтырайық хорошо так екіні он төртке көбейтемін екіні он төртке давайте мынаны шығарайық біз басқаа ке жазйын екіні он төртке көбейтсек жиырма сегіз минус 3 n да, плюс үш болады жақша аштым мен мында жақшаны аштым былай сыртында ән бар екен еще тең жиырма сегізді екіге өтеміз. это бізде болады елу алты вот сонда жиырма сегізге қоссақ бізде отыз болады ғой минус үш н сыртында н тең елу алты елу алты деген жеті емес па иә негізі ше деген 78, сонда мына жерге сегізді қойсақ жеті үшін жиырма келеді ғой негізі ну лан, біз жақшаға аша бүйтіп иә біз андай ответ минус 3n квадрат тен 26. 3n квадрат минус 31n плюс 26 тен 0. Ишты бұл айлақтырсақ болды. n квадрат минус 31n плюс 18, 168. 168. Так, 24 ке бөлінеді бұл негіз. Өйткені менде жауабында 8 деп тұр ғой видите кейін үшке көбейттім үшке бөлгенде сегіз шығу керек қой значит жиырма төрт болады да қазір калькулятор алып жіберейік жүз алпыс сегізді бөлейік жиырма төртке екен ғой вот жиырма төрт пен жетіні екен жүз алпыс бұндай жағдайда жауаптарына қарап салыңыздар ойбай жиырма пен жиырма пен жеті бірақ мен отыз бір алу үшін отыз бірді қосу керек қой енді екеуін ол естественно түсінікті жерлері енді үшке біреміз былай сонда жиырма төртті үшке бөлсек это сегіз болады а мында жетіні үшке бөлсек это натурал сан емес қой а бізде деген натурал сан болу керек вот сегіз шықты арифметика прогрессиясындағы әнді табыңыздар дейді ашып көрейік прямой методтан басқа жол көріп тұрған жоқпын мен негізі хорошо үш деген қалай ашылады с үш деген пока жазап та с үш тең отыз болсын ладно с бес тең жетпіс болсын осы екеуінен пока жүйе жасап бірдеңеі табалайық с үш деген екі а бір плюс екі д бөлінген екі көбейту үш болады тең отызға ал мына с бес деген екі а бір бестен бірді азайтамын плюс төрт д болады Бөлі екі көбейту бес так сонда үш пен отызды қысқартамын он қалады үстінен екі рет сызып тастасақ болады жашан сыртынан шығардым да астынан қысқарттым деп сонда а бір плюс д это болады онға үстінен екіні шығарып тастаймын так бес пен жетпіс бесті қысқартамын жиырма бес қалады а ойбай жиырма қой вы че вы че деппін ғой ойбай в общем қате кетіп қалдым үстінен екіні шығарамын мына үстінен бүйтіп екіні шығарып тастаса болады а бір плюс екі деп иә yeah. и астындағы мына тастаймыз сол сонда үстінде а бір плюс екі ді қалады а бір плюс екі д тең он беске енді арифметикалық азайтамыз деедік қой есімізде ма а бірлер кетеді сонда д дан екіні азайтсақ минус д оннан он азайтсақ минус бес значит д тең беске д ны тауып алдық д ны алып мында қойсаң болады сонда а бір плюс бес тең онға отсюда а бір тең беске а бірді де таптық д ны да таптық енді с енді болады оннан.

бөлу екі көбейтілген тең жүз беске вот давайте үстінен бесті шығарып тастайын үстінен бесті шығарайын сонда ішінде екі плюс н минус бір қалады бөлу екі көбейту n тең жүз беске жүз бес пен бесті қысқартсақ болады ғой жиырма бір қалады екіні былай жиырма бірге көбейтемін қырық екі болады и n мен жақшаны шығарайын а екіден бір қалады үстіне бір плюс ән, потом жақшаның сыртында тең қырық екі мында екіден бірді азайттым да бір деп жаздым мында и жақша ашам N квадрат плюс n, қырық екіні берге минус қырық екі тең нөлге қырық алты мен жеті ғой минус бір шығу үшін минус жеті плюс алты болу керек значит жауабы алты алтыға еселі және жетпістен аспайтын барлық турал сандардың қосындысын тап дейді алтыға еселі деген сөз алты н деген сөз то есть арифметикалық прогрессияның формуласы алты нге тең болады это типа алтыға бөлінетін сандар вот жетпістен аспайды дейді сол кіші жетпістен дейік хорошо значит n кіші жетпісті алтыға бөлсек қазір көріп жіберейік жетпісті алтыға бөлсек он бір де алты он бірде алтыдан кіші қандай сан бар 11 бір деген сан бар вот значит с он бірді табу керек қой маған екі а бір то есть а A1 бір плюс а он деп жазайын бөлу екі көбейту он деп осылай жеңіл сияқты а бір деген бірінші мүшесі мында нің орнына бірді қоямын қараңыздар а тең алты н деп жаздым ғой а бір болса алтыны бірге көбейтемін это алты болады ну то есть мн алты ал а он деген алты көбейту он бір то есть алпыс алты плюс алпыс алты 6 екі көбейту он бір алтыға алпыс алтыны қоссам так жетпіс екі болады жетпіс екі бөлу екі отыз алты көбейтеді үш жүз тоқсан алты болды шықты арифметикалық прогрессияның дейді бір рет сохранить етіп алайық мынаны она осы жерден жалғастырайық тағы да, бір сохранить етіп алдық так бізге үйтеді арифметикалық прогрессияның үшінші мүшесі екіншісінен үш есе үші артық үшінші мүшесі екіншісінен үш есе артық ал барлық мүшелерінің қосындысы үшіншіден қырық есе артық дейді мүшелер санын табыңыздар дейді кеттік шығарып көрейік онда а үш деген а бір плюс екі д емес па а екі деген а бір плюс соны көбейтеміз үшке так сонда а 1 плюс екі д тең үш а 1 плюс үш отсюда D, да, D тең болады минус екі а бірге ну коррдинаты минус екі а 1 қосылып екен днң орнына минус екі а қоямыз хорошо так а екіні қалай ашсақ болады а екіні а ны біз давайте былай көрейік мысалы а үшті ашып көрейін а екіні а үш деген это а бір плюс екі д ал д қоямыз сонда а үш тең а бір минус төрт а бір болады ну типа орнына а бір қойдым сонда а үш тең минус үш а бірге ал а екі Hmm. A, енді кеттім, а -n -да мен. -n -деген N екі тең а екі зачем енді кеттік мына эс енді ек деген екі а бір плюс н минус екі а дегеннің орнына мен қазір мынаны қойсам болады ғой минус 3 а болады көбейту 40 так д ның не қоямыз д ның орнына мен минус екі а бірді қоямын д ны өшіремін да минус екі а деп жазамын ғой мында вот алдына минус қойып жібердік үстілерінен екілерді шығарып и қысқартып жібердім деп ойлаңыздар и мына жақтан а бірді шығарып жүрсек болады шашашаның сыртына сонда мына жерде бір қалады минус н плюс бір ну то есть үстінен а бірді вот сыртында еще n бар минус үш а а бір мен а қысқартамыз так сонда бірге бірді қоссақ мынаның ішінде екі минус n, тең болады минус он 12, екі жүз жақша ашамыз екі n минус n квадрат тең минус жүз жиырмаға n квадрат минус, 2n минус 120 тен 120 екі n минус жүз жиырма нөлге жүз деген он мен он ғой екі шығу үшін онды азайту керек қой он екі ғой жауап келесісінде так что то курткам сырғып кетіп жатыр куртканы киіп алайық а суық мына офистің іші қазір жаман не дубак д тап дейді кеттік дыны талып тастаймыз онда с жиырма деген екі а бір плюс жиырма екі д Бөлі екі көбейту жиырма үш тең мың тоғыз жүз тоғыз мынау екеуі қысқаратын сияқты міне мың тоғыз жүз 20 үшке бөлу керек он тоғыз нөл тоғызды -да. бөлеміз жиырма үшке сексен деген сан қалады екен сексен үш үстінен екілерді шығарып тастаймын ғой екіні шығарамын а бірдің орнына минус бес қоямын минус бес қосу жиырма бөлу екі тең сексен үш тік тік а сү екінші шығарсам жиырма екі емес он бір ма мұнда екінші асын он бір қалады сонда 11 бірді минус 5 11 бес тең сексен үшке он бірді сексен үшке бесті қоссақ сексен сегіз болады д ді тең сегізге жауап шықты турист бірінші сағатта сегіз жүз километр биік сегіз жүз метр дейді бірінші сағат значит біріншісі сегіз әрбір келесі сағатта алғашқы қарағанда жиырма бес сантиметр кем көтерілді значит д ді тең жиырма бес метрге кем көтерілді алғашқы қарағанда д ді тең минус жиырма бес қой ол бес мың метр биіктікке қанша сағатта какой то бір мүшесі мүшесі емес то есть мен мысалы бірінші сағатта сегіз жүз екінші сағатта там жеті жүз ктерілемін иә уже мен суммарно мың жарым көтеріліп түстемін значит бес мың жеті жүз мысалы н десе мысалы үш сағатта төрт сағатта деген мағына ғой мысалы эс ді а нет берген бізге бес деп сол жердегі энді сұрап тұр ғой хорошо вот деген не екі а бір плюс n 1 да бөл 2 көбейт айын тең 5 мың жетірсі екі деймді а бірдің орнына 800 жүз қойам n 1 1 деймді ның орнына 25 қойам минус 25 тойыз мұнда минус тұлақтырамыз да и 25 жазамыз мұнда 25 бөл 2 көбейт айын тең 5 мың үсінен так екіні былай көбейтіп жіберсек болады ғой негізі екіі так минус n 25 н плюс жиырма бес жақшаның сыртында ні бар бұның тең бес мың жеті жүзді екіге қой так 1625 потом n көбейтемін минус 25 N квадрат тең 11400. бір мың давайте бәрін жиырма беске бөліп көрейік хорошо он бір мың төрт жүзді бөлеміз жиырма беске төрт деген сан береді екен сонда N квадрат минус так мына төрт жүз елу алтыны береді екен төрт жүз елу алты а мынау он алты жиырма бесті жиырма беске он алты деген сан екен алпыс бес Енді сіздер жауапта көріп тұрсыздар жауабы 8 саат деп значит деген 8 бен бірдеңені көбейтінісі со. төрт жүз елу алтыны бөлесіз сегізге елу жеті ну то есть тұрасыздар да сол жауаптарға каждыйны бір көре саласыздар елу екен алпыс бесті алу үшін видите қосу керек вот и сегізді алған енді алпыс бес сағат бойы көтеріле енді логично ойласақ хорошо сегіз сағатта ғой екі арифметикалық прогрессия берілген екі прогрессия үшінші мүшелері өзара тең екені белгілі болса екінші прогрессия мүшелерінің қосындысын тап дейді мүшелерінің қосындысын тап а мынаны енді біліп алу керек қой үшінші мүшелері өзара тең дейді давайте мына жерден а үшті тауып көрейік ә, так а бір тең жеті дейді а бес тең минус бес дейді иә а бесті ашып тассақ болады ғой а бір плюс төрт д тең минус беске так а бірдің орныа жеті плюс төрт да, тең минус беске төрт да, тең минус он екіге д да, тең минус үшке онда үшінші мүшесін тауып болады ғой а үш дегеніміз это а бір плюс екі д солай ғой а бірдің орнына жеті д ның орнына минус үш алты жетіден алтыны алсақ бір а үш бір екен значит мынаның да үшінші мүшесі бірге тең мына прогрессия бар ғой оны давайте біз қызылмен жазайық ол прогрессияны тоесть сары алынып кетті ма не болып кетті мынау а бір тең нөл дейді а үш тең бір дейік хорошо онда дны по иде дның тағы да а үш минус а бір бөлінген үш минус бір ну то есть мына нөмірлеріне бөлемін бірден нөлді азайтсақ бір үштен 1, азысақ екі д тең нөл бес қой онда хорошо онда а н дейді мынаның н екенін тауып алайық хорошо жарым а н деген это а бір қосылған N минус бір д тең үш жарым а бірдің орнына нөлді қоямыз н минус бірді деймін да ның орнына нөл бесті қоямын үш жарым үш жарым мен нөл бес нөлге қосса дым болмайды ғой по жеті болады н тең сегіз минус бір былай балады да сегіз значит с сегізді табу керек қой бізге это а бір плюс а сегіз бөлу екі көбейту сегіз деген осы ғой мінекей это есть а сонда с сегіз тең болады бірінші мүшесі нөл соңы үш жарым бөлі екі көйті сегіз ну то есть мына е төрт төрт үшің он екі он үш он төрт он төрт болады жауап Жа есептеңіздер дейді бізде видите мына жерде ну прогрессияға беріп қойған хорошо онанкейін азайтып көру керек қой мінекей сіздер не только мына екіден бірді еще үштен екіні де азайтып көріңіздер өйткені екеуінен де бірдей санға артып отырса онда ол прогрессияба жоқ минус отыз бір бөлу он азайтамыз минус тоғыз бөлінген төртті он екі так мынаған үшті беремін онда сонда минус отыз бір екі минус плюс болады да жиырма жеті бөлінген он сонда бізде минус төрт бөлінген он екі или минус үштен бір хорошо мынау бізде а бір болып тұр мынау no no а екі мынау а үш а мынау какой то бір ан болып тұр соның нөмірін білмеймін да мен хорошо значит соны ашайық ан деп минус қырық бес бөлу төртті айтып тұрмыз ал аэн деген сам по себе а бір қосу n минус бір д ға тең анді ашып алдық енді а бірдің орнына минус тоғыз бөлінген төртті береміз n минус бір деймін да д ның орнына минус үштен бірді береміз үштен бір деп отытпай ақ оны давайте мынасын ала минус так ана плюсты минус қаналарын алдына тұрған минус екен ғой бұның? минус қыламын и төрт бөлінген он дейміз төрт бөлінген он екі тең минус қырық бөлінген төрт ортақ бөлімге он екі дерп тастасақ болады ғой мынаған үшті береміз мынаған да үшті береміз все да бөлшекті ұмытамын дальше жиырма жеті минус төрт тең болады минус үш бес он

екі а бір плюс жиырма жеті д бөлу екі көбейту жиырма сегіз зачем бұны бірақ мн бірінші мен соңғысын көріп тұрмыз ғой біз соны алайық та а бір плюс а н дей салайық та оны зачем былай а бір плюс а н хорошо то есть а жиырма да, сегіз а жиырма сегіз болып тұр ғой соңғысы ғой с тең болады а бірге мен тоғыз бөлу төртті ал соңғысына қырық бес бөлу төртті Бөлі екі көбейту 28. сегіз жиырма сегізді екіге бөлсек мында он төрт қалмай ма минус тоғыз минус қырық бес минус елу төрт бөлу төрт көбейтілген он төрт а астында екі мында жеті екі мен елу төрті ыарамы жиырма жеті жиырма жетіні жетіге ғой қырық тоғыз он төрт жауаппен шықты егер оның бірінші мүшесі алпыс тоғызға тең дейді значит какой то бір а бір тең алпыс тоғызға ал алғашқы он мүшесінің қосындысы одан кейінгі прогрессияның жиырма мүшесінің қосындысына тең болса қараңыздар с он тең дейді одан кейінгі дейді мысалы алғашқы он мүшесінің қосындысы онымен тоқтады ғой бүйтіп қараңыздар а бір сөйтіп сөйтіп а онға шейін барды осылардың қосындысы одан кейінгі дейді мінекей а он бірден бастап жиырма мүше дейді отызға шейін ғой жиырма мүше бар мында жиырма мүше тең дейі мінекей қара бүйтіп жазып қоямын бүйтіп он мен сызықша отыз деп қояйын это он бір азайту отыз емес он бір тире отызыншы мүшелер ғой айырмасын тап дейді Ә он дегеніміз это екі а бір плюс тоғыз ды бөлу екі көбейту он ал 11 бірден 30 дейді видите мына жерде уже менде бірінші мүше болып тұрған он бір значит мен екі а он бірді аламын қосу жиырма мүше болса он ды деймін бөлу екі көбейту жиырма сонда 10 мен жиырманы сатам, екі қалады 2 екіге бөлемін жоқ уже мына жақта а он бір дегенді через а бір арқылы ашамын а бір плюс ал а бірдің орнына қазір алпыс тоғыз қоямын кеттік екі көбейтілген алпыс тоғыз плюс тоғыз бөлу екі тең болады екі деймін да мына а бірдің орнына алпыс тоғыз плюс д қосу 19 тоғыз д жақтан жақшаны аша болады он сегіз жүз отыз сегіз болады жүз отыз сегіз плюс тоғызды бөлу екі тең болады екімен жақшан ашамыз жүз отыз сегіз плюс екі ды плюс он тоғызды так сонда былай болады жүз плюс тоғызды бөлу екі тең жүз отыз сегіз плюс жиырма бірді екіні көбейтіп жіберсек болады жүз отыз сегіз плюс тоғыз екі сегізің он алты екі үш он алты жеті екі бірің екі плюс қырық екі д отыз үш д тең болады екі жүз жетпіс алтыдан жүз отыз сегізді минус жүз отыз сегіз жүз отыз екен оны отыз үшке бөлеміз қазір так жүтім бір жерін қатежазы менде минус екі шықпай қалды он мүшесінің қосындысы одан кейінгі осы прогрессияның жиырма мүшесінің қосындысына тең болса так он дедік тоғыз дедік анда он қалды екі ойбай а де а он деген а бір демес қой а бір плюс онды ғой мында е мое мұнда, 20 мында 20 жиырмаға он тоғызды қоссақ отыз тоғыз болады мында қазір е отыз тоғыз жестко тупанул короче мен мында просто видите есептерді андай заранее шығармаймын да на месте шығарамын да сіздермен бірге сондай екіні отыз қанша болады бізде отыз 2 екіге көбейтсек екі он сегіз ойбай артқа екі үш алты жетпіс сегіз жетпіс сегізден азайтсақ вот мында алпыс тоғыз ей алпыс ужс д тең екі болды екі шықты ойбе мынаны лақтырсақ минус екі болады и былай минус екі олардың қосындысы нөлге тең болу үшін ари қанша мүшесін алу керек какой то бір қанша мүшесін қосқанда олардың қосындысы тең нөлге дейді хоршо мына бірінші мүше это жүз бес сн деген это екі а бір плюс н минус екі көбейту ғой екі демді да а бір болып тұрғаны енді мынау түсінікті жүз бес иә а бір жүз бес плюс n -1 де де минус бір деген неше тең тоқсан сегізден жүз бесі азайту керек минус жеті онда алдын плюс емес алдын минус қыламыз да и жеті жазамыз олай көбейту тең нөлге н мына көбейту ен былай бәрі нөл болып кетеді ғой так что ол керекес мын де оң жаққа нөл болып кетеді мынаныы көбейтеміз так екі жүз он минус жеті н плюс жеті жеті н тең болады екі жүз он н тең болады отыз бірге все түсінікті арифметикалық прогрессияда от жүз отыз мүше бар дейді е ма? тақ орында тұрған мүшелері дейді n тең жүз отыз тақ орында тұрған мүшелердің қосындысы это как мынандай тақ орын деген сөз а бір а үш а бес и сөйтіп 130 болса жүз жиырма енді тең отыз төртке дейді ал жұп орында тұрған мүшелері дейді это жұп это а екі а төрт а алты и так далее. жүз отызға шейін ғой олар жиырма айырмасын тап дейді мына үстіндегі бұлардың бәрінің қосындысы это S деп алмай ма сумма бірақ ол эсті қалай ашамыз біз эстің ә, формуласы жалпы смнің формуласы екі а бір қосылған n минус ді бөлі-2 екі көбейту осылай болады егер былай тұрса а бір а екі а үш деп қатар қатар тұрса тізбектес бірақ мында бірінші орында қаршы бір тұр значит екі а бір деп жазам. бірақ а бір мен а үштің арасы это екі ді ғой а үштен а беске шейін тоже екі ді ғой значит уже мен мында д ның орнына екі ді қоямын деген сөз өйткені мүшелердің арасы разницасы екі ғой екі ді ғой Ә, Ән, емес қой енді мында жүз отыз мүше болса соның тең жартысы тақтар ғой енді жетпіс ашо жетпістен бірді азайтамын да сразу n минус бір дегені оны жетпістен бір азайтып ай жетпіс емес жүз отыздың жартысы қанша алпыс бес қой онда мында біреуге азайтамын алпыс төрт и мында алпыс бес тең отыз төртке астында видите бірінші мүшесімде это а екі тұр значит екі а екі осыған тоже а екі мен а төрттің арасында екі д бар значит екі д -да, тоже алпыс төрт өйткені жұп сандар тоже алпыс болады ғой алпыс бес тең вот енді не істейміз мы давайте мен екеуін бір біріне бөліп тастайын ну то есть былай былай бөлу и былай сонда алпыс пен алпыс бес екі мен екі кетеді хорошо үстінде екі а бір екіні алпыс төртке көбейтсек жүз жиырма астында бөлінген мен теңдеулерді бір біріне бөлдім а екіні через а бір арқылы ашайық а екі деген это а бір плюс д емес пе плюс жүз жиырма сегіз тең болады отыз бөлінген жиырма бірге так сонда екі а бір плюс жүз жиырма д бөлінген екі а бір екі д жүз жиырма 130 -ді болады иә тең отыз төрт бөлінген жиырма бір енді былай былай көбейтеміз жиырма бірде екіе көбейтеміз это бізде болады жиырма бірге қырық екі а бір плюс а жүз жиырма сегіз де болды жиырма бірге жиырма сегіз көбейтілген жиырма бір екі мың д тең отыз төртті еке көбейтсек екі екен ғой алпыс сегіз а қосылған 34 төртті жүз отызға көбейтеміз төрт мың төрт жүз жиырма төрт мың төрт мынау былай келсе так жиырма алты қалады иә д емес 26 жиырма алты а бір жиырманы қоссақ алпыс екі алтыны сегіз дұрыс жиырма алты а бір тең төрт мың төрт мың жеті жүз отыз екі дейді да. мың жеті жүз отыз екі ну минус бар өйткені мынаны былай тұрсақ минус болады давайте екіге бөліп тастайық екеуін де жиырма алтыны екіге бөлсек хорошо он үш мың жеті жүз отыз екіге бөлсек сегіз вот сегіз жүз алпыс енді а бірді тауып алдық а бірді аламыз да любой бір а бірға қойсақ д шықпай ма айырмасы хорошо давайте қайсысына қояйықдавайте мына біріншісіне қояйық бүйтіп во мінекей осыған қоямыз хорошо дейміз а бір а кстати үтінен екілерді қысарып тстаймын ғой екі екі и мына екіні сызып екі емес сразу а бірді жазамын ғой да то анау минус сегіз жүз алпыс алты жазамын ғой минус сегіз жүз алпыс потом қосылған алпыс төрт д жақшаның сыртында алпыс тең болады отыз төртке енді алпыс бестен жақшаны ашайық бүйтіп былай былай енді алпыс мында он үш кетпей ма бес қалады сонда сегіз жүз алпыс алтыны беске көбейтеміз беске сонда минус төрт мың үш жүз отызды минус төрт мың үш жүз алпыс төртті алпыс беске алпыс төрт көбейту алпыс бес төрт мың бір тең болады отыз төртке так сонда төрт мың үш жүз отыздан төрт төрт мың үш жүз отыз жүз жетпіс қалады екен минус жүз жетпіс тең отыз төртке тең отыз төртті жүз жетпіске бөлеміз нөл екі о шықты прикиньте д тең минус нөл екі вау шықты кеттік а егер алғашқы үш мүшесінің қосындысы нөлге тең алғашқы үш мүшесінің қосындысы нөлге тең с үш тең нөлге алғашқы төрт мүшесінің қосындысы бірге тең s төрт тең бірге он екі мүшесінің қосындысын тап дейді с он екі тең с үшті ашып тастасақ болады sс үш деген это Ек екі а бір үштен бірді азайтамын екі д екі көбейту үш сол тең дейді үшті былай лақтырсақ екіні былай көрсек нөл болып кетеді сонда екі ек, а бір плюс екі д тең нөл екенін түсіндік значит екіге бөліп тассақ а бір плюс д тең нөл екенін түсіндік значит а бір тең минус дға екен с төртті ашсақ это екі а бір плюс үш д бөлі екі көбейту төрт тең бірге төртті екіге бөлсек это екі а бірдің орнына минус қоямыз қараңыздар минус д плюс үші үш д сыртында екі тең бірге минус екі д плюс үшті д ғана алады ғой д көбейту екі тең бірге д тең екіден бірге д ны тауып алдық ә, енді С12 да, он екі дейді с он екі дегеніміз давайте оны көкпен жазайық с он дегеніміз екі а бір плюс он бір д бөлу екі көбейту он екі мында алты а бірдің орнына минус д ны қойсақ болады ғой д деген то мынау ғой минус и д а мына д ның орнына тоже екіден бір қоямыз он бір көбейтілген екіден бір и осыны көбейтеміз по хорошему алтыға мныа кетеді минус бір қалады он бірді екіге бөлсек бесте бес көбейту алты төртте бес төрт жарымды көбейтеміз алтыға төрт жиырма төрт жиырма төртке үшті қоссақ жиырма жеті бір жауаппен шықты келесі 16 шы есеп так бізде мұнда 16 да енді не деген аянды берген екен как то а екі плюс а берген и с он бесті берді енді табыңыз депті жарайды онда ә, былай жасақ так мышкамыз әлі вот мына а екіні через а бірақ қылаш керек давайте бәрін а екі деген это а бір плюс д ә, а бес деген а бір плюс төрт д отыз екі де бес ә, с он деген это екі а бір плюс он төрт бөлінген екі көбейтілген он ек бес төрт жүз он де бес так а бірге қоссақ это екі а бір д төрт д ға д ны тең болады отыз екі де беске так давайте мы он беске бөліп көрейін 412 жүз он екіде бесті бөлейік он беске жиырма де и оны 2 көбейтеміз елу бес лоикасы қасында екен да мнмына мынаны это 27 де бес екіні а 2 бөлмей ақ қояйық та лучше екіні шығарып да хорошо екі екі мына 14, жеті а плюс жеті да тең жиырма жеті енді азайтып тастасақ болады ғой негізі так а бір минус екі д тең болады беске значит а бір тең болады бес плюс екі д ға хорошо или а бір плюс жеті д деген а сегіз деген. ғой по идее а бір плюс жеті это а сегіз 27, А8, 27, Үм... а сегіз жиырма жеті бес екен Ашо? а сегіз это жиырма жеті бес а значит мен бүйтсем болады негізі ай ладно а бірді тапты енді давайте а бірдің орнына әкеліп мында қоя салайын хорошо да? да бес плюс екі д плюс жеті д тең жиырма де бес тоғыз ды тең жиырма екі де бес д тең жиырма екі де бесті 9 береміз жиырма екі бесті бөлеміз тоғызға екі де бес Дыны алдық онда мына аенді ашып болды ой дегеніміз Айын дегенде а 1 а 1 емес давай а 8 бар ғой менде а сегіз плюс n минус сегіз деп ашсақ болады помите алдыңғы сабақта екеуін қосқанда әйтеуір ді берсек болады деп айтқан едік екі жарым тең елу бес а сегіздің орнына жиырма жарым қоямыз кеттік жиырма жеті де бес плюс n минус сегіз екі жарым тең елу бес жиырма жеті де бесті оң жаққа лақтырайық екі жарым n минус сегіз тең болады елу бестен жиырма жеті жаныды жазсақ жиырма өзі алаты оны екі де беске бөлейік жиырма жеті жарымды бөлеміз екі де беске он бір n минус сегіз тең он бір тең он тоғыз вот енді таптық келесі екі мүшесінің қосындысы алты екеуінің көбейтіндісі сегіз давайте битейік лучше по по хорошему арқылы керек қой но біз жай төрт пен екі деп ойлай саламыз окей okay? кемімейлі дейді значит мынау төрт мынау екі болу керек қой өйткені бастапқысы үш потом жетіншісі уже екі болса кеммелді деген сөз жазып қоямыз а үш тең төртке а жеті тең екіге она д ны тауып болады ғой а жеті минус а үш бөлінген жеті минус үш сонда екі азайту төрт бөлінген жетіден төрт минус нөл бес қой эс он алтыны кеттік с он алты тең болады екі а бір плюс 15-ті бөлінген 2, көйтілген 16. 2 мен 16-ын кетіреміз, 8. Ә, так, 2 деймді. А1-ді тауысақ болады опа еде. А1 деген А3 алу 2-ді. А3-тің орын қаз 4-ті қойамыз. 4-ті алу 2 деймді, дұның орын минус нөрбес ол, плюс болды нөрбес. 2-ті нөрбес көтсек 1 қой, 4 ке кебірі осы 5. Қынашына жер жер 5 қосу 15 бес деймін да д ның орнына минус нөл бесті қоямын значит мына жерде плюс емес алып минус қоямыз да и нөл бес тейміз былай бөлу а нет бөлу екі емес уже көбейту сегіз ғой сразу көбейту сегіз он бестің жартысы жеті жарым минус жеті жарымнан так бесті азайтсақ екі жарым бірақ менде минуспен шыққалу. а мен екіні ұмытып кетіппін ғой мындағы оннан жетіні аса сегіз болды егер оның үшінші мүшесі тоғызға тең дейді үшінші мүшесі тең тоғызға ал жетінші және екінші мүшелерінің айырмы дейді жетінші және де екінші мүшелерінің айырмы жиырмаға тең олардың қосындысы 91 бір құрау үшін қанша мүшесін алу керек какой то бір болса вот осыны тап дейді а екі ғой ең кішкентай а екі арқылы ашайық а үш дегеніміз это а екі плюс д ал а жеті дегеніміз это а екі плюс бес д минус а екі тең жиырма значит отсюда бес д тең жиырмаға д тең төртке Осында келіп қоямыз значит а I2... екі а нет а үш керек емес уже дальше маған под мына жаққа қойып зачем оны қойып сенді ашып тастсақ болады ғо екі а бір плюс н минус бір n. екі көбейтілген н осы 91 бірге тең а бір керек екен маған видите деген менде а берген ғой а минус екі д емес па значит а үшке тоғыз минус төрт көбейтейік сегіз бір так значит мен A1 тең бір кеттік екі көбейту бір Дінің орында орнына төртті қоямыз Бөлі екі көбейту н тең тоқсан бір төрт екі бәрін екіге қысқартамын ашу сонда бір плюс мында 4 екіге бөлсек екі қалмайды ма 2-мен жақшаны шам. екі н минус екі жақшаң сыртында бар тең тоқсан бірге екі н минус бір н тең тоқсан бірге екі н квадрат минус н минус тоқсан бір тең нөлге n квадрат минус n минус он 18, сегіз жүз сексен екі он төртке бөлінеді да өйткені жаубы жеті деп тұр ғой мен екіні көбейттім значит екіге бөлу керек қой жүз сексен екіні бөлемін он төртке он үш он пен он екен ғой он төрт пен он үш бір шығу керек значит он төрт пе он үш жазып еще бөлеміз былай болды сонда он те екіге бөлсек жеті вот а минус сан а бізде n натурал сан болу керек келесіне кеттік с үш пен с төртті берген значит с үш деген по идее а бір плюс а екі плюс а үш емес па сол тоғыз а мында а бір плюс а екі плюс а үш плюс а 4 тең он алтыға значит алғашқы үшеуі и так та ол тоғызды береді емес па тоғыз плюс а 4 тең он алтыға а төрт тең ден... жетіге деп ойласақ болады емес па по идее а төртті білеміз уже значит мына s үшті ашсақ это екі а бір плюс екі д бөлу екі көбейту үш үстінен екілерді қысқартамын үш пен тоғызды қысқартамын мында үш қалады сонда а бір плюс д тең үшке а бір плюс д деген нені береді а -нен екіні береді негізі а екі мен а төртті бөлсем д мен д тең а төрт минус а екі бөлінген төрт минус екі жеті минус үш бөлінген төрттен екіні екі екіге бөлеміз екі значит д тең екі ал енді қараңдар деген это а бір керек қой маған значит а екі үш болса значит а бір это бір потом екіні қоса беремін ғой сонда бірге екіні қоса беремін вот бүкіл мүшесін тауып керек заттардың бәрін енді ғой екі а бір қосылған n минус бір бөлі екі көбейтілген тең жүзге екі деймін а бірдің орнына бір қоямын н минус бір деймін да ның орнына екіні қоямыз бөлі екі көбейту н тең жүзге екі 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 дегендерді сызып тастаймыз сонда бірмен мен мында минус бір тоже кетеді да н ғана қалады з минус бір жойылады сонда н дегенге көбейтсек н квадрат тең жүзге н тең онға значит мына мен ннің орнына қазір он қоямын а бір д нді көбетериә он а д ның орнына не қоямыз екіні қоямыз ал а бір это бір жиырма болды прогрессияда сегізінші мүшесі төртінші мүшесінің қырық пайызы дейді сегізінші мүшесі төртінші мүшесінің қырық пайызы ал олардың қосындысы екіде сегізге тең так олардың қосындысы сегізінші мүшесі төртінші мүшесінің қырық пайызы олардың дегенде сол 8 бен төрт қой деймін сегіз бен төрттің қосындысы это екі де сегіз болсын қосындысы 14-ке, он 14 тешке үшке болу үшін міке какой то мүшелердің қосындысы он те үшке тең болу үшін мына эннан нешеу алу керек деп сұрап тұр да типа энді сұрап тұр қойсақ егер мында нөл төрт н деп қоямы а сегіздің орнына нөл төрт төрт а төрт то есть, плюс Сең 2 де 8. Бірде 4, а4. Сең 2 де 8-ге. А4, сең 2. -2, -2 А4-ті таптық. 2 Екіні кеп мұнда қойсақ, а8-ті тапымыз. Екі көйті 0, 4. 0, 8. А8-ді білеміз. А4-ті білеміз. Сәнші, дын тауысақ болады. А8 минус а4 бөлінген 8 минус 4. 0, 8-дені азайтамын екіні бөлемін сегізден төрті ашсақ төрт Сынан минус бірде екіні төртке бөлсек минус нөл бүтін оннан үш Дыны таптық а енді с ашсақ бір керек қой бізге а бір деген а через а төрт ашайық а төрт минус үш д а төрттің орнына екіні қоямын д ның орнына минус нөл үш плюс болады да нөл үш тоғыз нөл тоғыз так екіден нөлді азсақ 1 бір снді ашамыз Әсен деген 2 k 1 плюс n-1 да бөлі 2 көйтілген ән. Деген 14 тешке. A1-дің орында мен бірде бірді ойам. Ашо? 2 көйтілген A1-дің орында бірде бәр плюс n-1 да орнына орында минус нөліш. Пұрсты өшемді да, минус шызам минус деймін да и нөл үш Бөлі екі көйтен, тен тең он так екіні былай екіні бірде бірге көбейтсек екі де екі болады екі де екі минус нөл үш плюс нөл и жақшан бар тең 28 сегіз де алты минус нөл үш н квадрат 2 де екіге нөл үшті қоссақ де болады тең 28-де 6. сонда нөл үш н квадрат давайте бәрін онға көбейтейік онға это как тұрамын бәрін бүйтіп оң жақтан сызамын да көбейтемін онға сонда 3, минус онға ға деп ойлаңыздар минус 25-ін ынан бері келсек плюс екі жүз сексен алты үшті минус жиырма бес н плюс екі жүз сексен алтыны үшке көбейтейік сегіз жүз так жауап он үш он үшке өтсек, отыз тоғыз отыз тоғызға бөлінеді да ғой

I'm sure you know just as you find out. Так, минус 1-де 2, оны 4-ке бөлсек, 0, 12 12, 4-ке бөлсек, 3-ке бөлсек, дұрыс. Енді А1 тапқанда А4 минус 3 дөтедік. А4-тің орында 2, аз 3 дөтеді, дұны орында минус 0, ол 3 үшін 9, 0, 9. Ай, құл кетіп болмынды. 2-ке 0, 9 осы, 1-де бөлмесе, аз айтсам екі бір де тоғыз болу керек қой мына жерде общий қате кеттік қой бірде бір емес екі де тоғыз жазу керек мында екі де тоғыз екі де тоғызды екіге а нет екілерін мен екі де тоғыз деп жазамын а нет мен екіге көбейттім иә екі де тоғызды екіге өтсек так екі де тоғызды екіге көбейтсек қанша бес те сегіз бесте сегіз деп жазу керек қой бесте сегізге нөл үшті да бір ма алты да бір алтынан бір онда алпыс бір иә отыз тоғыз жиырма екіні алпыс бірді береді иә все енді алпыс бірді береді дұрыс бөлеміз, бөлеміз сонда мұнан өрсек, 13. үшке бөлеміз үшке сонда мынаны үшке бөлсек это он үш ал жиырма екіні үшке бөлсек это бүтін сан шықпайды өспелі арифметикалық прогрессияның бірінші және бесінші мүшелерінің қосындысы жиырма алты дейді обай арифметикалық деп тұрмын зачем б жаздыммен бірінші және бесінші мүшелерінің қосындысы 26. ал екінші және төртінші мүшелерінің көбейтіндісі 160. алғашқы алты мүшесінің қосындысын тап дейді эс алты а бір ғой кішкентай а арқылы тапсақ қалай болады әбір, а а бес плюс төрт д а бірге а бірді екі а бір плюс төрт д тең жиырма алты бөлеміз бәрін а бір плюс екі д тең он үшке а бір плюс екіден береді а үшті береді значит мында а екіні через а үш арқылы ашсақ болады а екі деген это а үш минус д ал а төрт деген а үш плюс д а үштің орнына он үш 13 плюс d тең 160. Сонда мынау 169 минус d квадрат, я қысқаша көйту Сонда d квадрат тең 9-ға, d тең плюс минус 3, бірақ өспелі дегендіктен уже мен плюс 3 талам ба еді. Плюс минус 3, бірақ плюс 3 бен кетіп қаламыз, өспелі деді ғой. А 3-ті білем, дұны білем. Значит, а бір керек қомаған. А 1 дегеніміз, әті а үш минус екі ді. А 3-тің орнына 13. үш, 2 әйті екі дейді, дұның орнына үш он үштен алтын азарсақ жеті значит а бір тең жетіге болды ес алтыны аша береміз екі а бір плюс бес д бөлу екі көбейту алты екі деймін а бірдің орнына жеті бес деймін да д ның орнына үш алтыны екіге бөлсек это үш үшке көбейтеміз екі жеті он төрт плюс он бес көбейту үш он тоғыз сексен а нет он ә, ә тоғыз сексен жеті енді келесі жиырма екінші есеп бұл жерде не бізге жиырма екінші есепте так блин быа ұзақ шығатшы ны арифметикалық прогрессияның жиырма мүшесінің қосындысын тап бір төрт жеті былай ойласақ болады негізі төрт деген мысалы мында арифметикалы прогрессияның қасиеті бар мысалы а екі деген мысалы а бесті алайын иә мысалы а бес деген ек көршісі екі көршісі төрт пен алты ғой бөлуекі мысалы а бес дегенді еще и төрт емес мысалы үш и мында жетімен ашсақ та болады өйткені үш пен жетінің арасында екі екіден тұр ғой а бірге үшті оссақ төрт төртке үшті қоссақ жеті значит біз былай айта аламыз қазір мында а төрт деп это а бір плюс а жеті бөлу екі деп айта аламыз Қаршы. Ат 2А4 тен болат А1 плюс А7-ге. Қызаншы мұндағы А1 мен А7-нің орнына 2А4 қойамы. Қараңыздар. 2А4 қосылған үш енді өзі А4 тен 45-ке. 3А4 тен 45-ке. А4 тен 15-ке. А4 тен 15-ке. 15 Дайте мұнда А4-тің орнына 15-ті байызақ. Сразы мұн жерге. Етіп, мұн жерге 15-ті байық

Altın ilk 3. 20 mi қосын olsun sizin tabi ciddi. S20 gittik. YK1 plus 19 da bölü YK2 20. Sonunda 2 de A1 gerek yok mu? Gittik. A1 деген, Dediğim en deyip de A4 бар o. A4 minus 3 да, деп deyip 15 azaytı 3 deyip de 3. 9, 6 var. Sonunda 6 плюс 19 емді вместо да сразу 3 қойамыз. Бөлі 2 көйті 20. Намын екен қысатымда 10 ға өтем. 6 екін 12, 19-ді үш көйтсек. 3 бүрің үш, 27-і көйтілген 10. Сында 69, 690 болады. 23. 23. Арифметия прогрессияның барлық мүшелерін натуралы сандар дейді. Оның алғашы 9 мүшесінің қосындысы 200-ден артық, бірақ 220-дан кем. Алғашқы 9 мүшесінің қосындысы дейді. Ол S9 ғой S9 бар ғой 200-ден артық, бірақ 220-дан кем. Екінші мүшес 12 дейді. А5-ті сұрау отырымізден. S9 ашамыз о? S9 деген 2 1 плюс 8-ді Бөлі екі көбейту тоғыз сол кіші екі жиырмадан дейді давайте мынаның бәрін екіге бөлеміз бүйтіп төрт қалады а бір плюс төртті ал а бір плюс төрт деген нені береді бізге давайте мына көбейту тоғызсе тоғызға бөлейік наоборот хорошо Бөлі тоғыз кіші екі жүз жиырма тоғыз а бір плюс деген бізге а бесті береді хорошо ал а бес дегенді де, через а -E екі екі жүз тоғызда қанша өзі жиырма екі де екі дейді жиырма кіші а бестен екі жүз жиырманы тоғызға бөлсек ол жиырма төртте екен бірақ а бес деген через а екі ашайық жиырма кіші а екі деген он плюс А2 плюс 3-ді ой негізі. 3-ді күші 24-де 4-ке. 12 ні бұлай бұлайлақтырайық. 22-ден 12 ні сағы 10 қалады. 2-ке кетерді негіз өстіп. Күші 3-ді ол күші 12-де 4. Енді 3-ке білеміз. 10-ді 3-ке өрсек, 3-де 3-деген кетерді. 3-бүтін там. 10-бүтін 10-нан 2-ке кетердігенді 3-ке өрсек, 3-де 4-деген примеріна. кіші д дан енді үшке бөлдім мында қараңыздар он екі ші үшке төрт бүтін оннан бір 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 кете береді енді үште төрт пен төртте бірдің арасында қандай натурал сан бар өйткені бізде натурал сан деп тұр ғой үште бірмен үште төрт пен төртте бірдің арасында төртте натурал сан бар значит д тең төртке болды бесінші мүшесі істейді а бес тең мында а екі берген ғой а екі плюс значит а екіге он екі қосу үш деймін да орнына төрт оның барлық мүшелерінің қосындысы жүз он дейді значит СН тең жүз он екінші мүшесінің айырмаға көбейтіндісі отыз ал үшінші және бесінші мүшелерінің қосындысы отыз екі арифметры сан саны нді тап тұр значит ы алғашқы соңғы екі теңдеуден бірдеңені шығарып алу керек бізге как давйте мынаның бәрін а екі а деген это а А2 плюс а деген это а 2 плюс үш тең отыз екі отсюда а тапсақ болады ма мында а тең отыз бөлінген д ға а екіге а отыз бөлінген д ға это екі а А2 плюс төрт д тең отыз екіге екіге бәрін а 2 екі д тең он алтыға екіге екіні қоссақ а төрт шығады екен ғой иә мұнда ну ладно а екінің орнына отыз бөлу қояйық отыз так отыз бөлу д қосылған екі тең он алтыға тоже екіге бөлейік қайттан. сонда 32 екіге бөлсек он бес плюс д тең 8-ге даны берек пейдіп. D квадрат минус 8д плюс 15. 15 деген 3, 5, 5. 8 жылышын плюс 3, плюс 5 болы керек. Ну, екі сан бар екен. 3-те, 5-те. Үшердің сан. Да, 3 ті керек бірінші. Ажа, 3 ті керек. Так кстати мында былай айтсақ болады а екі плюс екі д это а төртті береді а төрт тең он алты отсюда тең үш болсын мысалы а төртті білсек а бірді алсақ болады а бір тең а 4 минус 3 он алтыдан азайтамын үш көбейтілген үш тоғыз жеті олай болса мына эс ашайық хорошо деген екі а бір плюс n 1 да бөлек көйтен тең 112. Екі деймді вместо абыр жетіні жазам. n минус 1 деймді дының орнына үшті жазайын бірінші. Бөлек көйтен тең 112. Екі жеті бізде ғанша болады 14. Плюс 3n минус 3 жашан сатында еші n бар. Амына екіні бай көйті уақытырайық. 224 он төрттен үшті 11 қалады он плюс үш н квадрат тең екі жүз жиырма төртке егер мен мында жетіні қойсам допустим мысалы үш н квадрат плюс он бір н минус екі жүз жиырма төрт тең нөлге үшті былай лақтырамыз н квадрат плюс он бір н төрт үшің он екі так жеті болса жеті үшін жиырма бірге бөліне ме екен мына алты жүз жетпіс екіні бөлеміз жиырма бірге видите бөлінбейді значит мынаның как то шешімі емес бұның короче мына бесті ойлау керек қой не сонда бесті ойласақ а төрт так а төрттің он алты азайту үш көбейтілген бес он это бір болады екен а бір бірді да алып көрейік мында а бірдің орнына бірді алып қайтадан шығарамыз давайте оны басқа маркемен жізейін фиолетовыймен сонда екі көбейтілген а бірдің орнына бірді қоямын плюс н минус бір деймін да д ның орнына д менде қанша болды ол кезде бес болды екінші жағдай бөл екі көбейтен тең жүз екі сонда екі плюс бес н минус бес жақшаның сыртында еще бар тең екі жүз жиырма төртке н квадрат минус үш н минус екі жүз жиырма төрт тең минус үш н так мында екі жүз жиырма дұрыс көбейттім ба үшке алты ж жетпіс екі иә дұрыс екі жүз жиырма төртті көбейтейін беске мың бір жүз жиырма мың бір жүз жиырма бізге бес жеті бес жеті отыз бес қой ол бөлінеді екен отыз беске отыз екі отыз пен отыз екі шығады екен отыз бес пен отыз екі үшін отыз екіні азайту керек значит тек отыз бесті аламыз бірақ бесті көбейттім ғой енді беске бөлемін н тең жеті вот осылай беске еселі барлық үш таңбалы сандардың қосындысы қаншаға тең дейді беске еселі деген сөз бес ен деген сөз хорошо вот бірінші үштен таңбалы сан қандай это жүз ғой беске еселі потом жүз бес сөйтіп сөйтіп енді соңғысын болады негізі тоғыз жүз қосындысын сұрап да видите мына тоже ә, ә, жүз деген а бір мына а екі мынау какой то бір ан білмеймін ғой не Значет, н неше екенін значит анді ашамын а бір қосылған N минус бір д деп сол а бірдің орнына мен жүзді қоямын N минус бір деймін да менде беске тең болып ғой беске артып жатыр и ол тоғыз соның нөмірін біліп алайық қазір бес n минус тең болады сегіз жүз тоқсан беске тең болады сегіз жүз тоқсан бесті беске бөлеміз n тең жүз сексен значит s жүз сексенді табу керек қой ол біріншісі жүз соңғысы тоғыз жүз тоқсан бес екі көбейту жүз жүзге тоғыз жүз тоқсан қосамыз көбейту бөлу екі көбейту жүз сексен иә тоқсан сегіз шығады екен тоқсан сегіз бес келесі есепке кете кеттік бұл жерде бізге не деген жалпы өзі бұл жерде былай дейді бізге а бір тең алты а он тең отыз болып дейді значит дны таусақ болады сразу д тең а он минус, минус, минус а бір бөлінген он минус бір отыз үш минус алты бөлінген тоғыз отыз үштен жиырма жеті үш д үш екен чтон фиолетовый бір түрлі темный көкпен жазасық барлық мүшелердің қосындысы значит какой то бір с тең төрт жүз беске дейді ашамыз ғой екі а бір плюс н минус бір д бөлу екі көбейту н тең төрт жүз бес болды а бірдің орнына алтыны қоямыз екі көбейту алты д ның орнына үшті қоямыз мына бөлу екіні давайте көбейту қылып лақтырып жіберейік ана жаққа тең екі төрт сегіз жүз он алты екі қанша он екі плюс үш н минус үш тең сегіз жүз онға сонда үш н квадрат. Так, 12-ден что десек 9 го. N-ге өтем 9N минус 810 тен 0 3-ке бөлпсемз. N квадрат плюс 3N минус 4, 270 тен 0 27 деген 27 мен 10 десек кемейді. Жауап дейді, 15 деп тұрға. Значит, 15-ке бөлінің өріқе 270. 270-ті Ой, екі жүз жетпісті бөлеміз он беске он бес пен он екен ғой он бес пен он сегіз бірақ екен, айш, минус үш шығу керек значит минус он сегіз значит плюс он бесті аламыз ғой төртке бөлгенде үшке бөлгенде тең қалдық шығатын барлық екі 4 төртке бөлгенде үшке тең қалдық а төртке бөлсе үшке тең қалдық қараңыздар төртке бөлінеді деген сөз 4 үш қалдық қалса соны қосасыздар всегда мысалы беске бөлгендегі екі қалдық десе бес эн плюс екі төртке бөлгенде үш қалдық десе төрт ен плюс үш в общем деген сөз көбейте саласыз энге ал қалдық десе соны қосасыз бұл какой то бір а формуласы қосындысын тап деп ну а бірді табайын хорошо көбейтілген бір плюс 3. сонда жеті екі таңбалы десе ол какой то бір ол кіші ғой жүзден хорошо значит төрт н плюс үш кіші жүзден дейік ну енді анда эннің орнына сандарды беріп тоқсан бірдеңге шейін апарып отырсақ та болады олай гадать еткенше лучше былай сразу таба та иә төрт н кіші там тоқсан жетіден н Сал, 25. Бүтін, кіші тоқсан жетіні төртке бөлейік мысалы 24 төртте жиырма бес жиырма төрт бүтін жүзден жиырма бестен қандай натурал сан бар 24 төрт қой значит с жиырма төртті табу қой маған екі а бір плюс жиырма үш д да, бөлу екі көбейту жиырма сразу он екі ғой екі деймін да а бір жеті ғой а екіні тапсақ шегер. егер төрт көбейту екі плюс үш сегізге үшті қоссақ он бір видите он бір мен төрттің арасында жеті ғой значит д менде жетіге тең ой д тең төртке жиырма үш көбейтілген төрт көбейту он екі жеті так он төрт жиырма төртке қараңыздар жиырма үшті көбейтемін төртке қосамын екі жеті он төртке жүз алты оны көбейтемін он екіге он екі жетпіс дейді он екі алпыс бес анау неге он екіге көбейттім он төрт аеді қараңыз жиырма үш төрт тоқсан екі екі жеті он төрт жүз алты көбейтем он екіге он екі а екі таңбалылар деп тұр ғой мынау менде бір таңбалы ғой жет. жеті значит 11-ден бастау керек қой маған хорошо жетіден емес он бірден бастаймын вот сонда он екі алпыс бес шығады вот екі таңбалы значит он бірден бастау керек қой а мен жетіі жетіден бастап қойдым да вот келесі арифметикаық прогрессияда алғашқы сегіз мүшелерінің қосындысы отыз екіге тең дейді сегіз тең отыз

он и мынаның бәрін былай көбейтіп давайте екі а бір плюс жеті д тең екі төртін сегіз екі а бір плюс он тоғыз ды онды екікөейтсек жиырма азайтамыз хорошо сонда минус он тең минус он д тең бірге екен хорошо д тең бірге соны мында қояық давайте мына сонда 2 а бір плюс жеті тең сегізге екі а бір тең бірге а бір тең екіден бірге с жиырма сегіз ол бізде екі а бір плюс жиырма жеті д бөлу екі көбейту жиырма сегіз значит екі деймін а бірдің орнына екіден бір жиырма жеті деймін да орнына бір бөлу екі көбейту жиырма сегіз сонда жиырма жеті бірді қосақ жиырма сегіз жиырма сегіз он үш жауаппен дұрыс шықты жиырма тоғызыншы бір рет осы жерде арифметикалық прогрессияның дейді үшінші мүшесі он дейді ал сегізіншісі отыз дейді үшінші мүшесі это он значит а үш тең онға ал сегізіншісі отызға какой то бір қосындысы екі жүз қырық екіге тең болу үшін әнді тап деп тұр да қондай ейтсек болады а 8 минус а 3 бөлінген 8 минус 3 а 8 деген 30 а 3 деген 10 8 үшін сақ 5 25 келесек 4 ә, так а 3 дөрсек а 1 тау болады а ә, 3 алу 2 ді значит 10 азайту 2 дейсіне дұны орнат төрт значит 2 болды әсен дашып сәйміз ол қызылмен жылаға әсен деген 2 а 1 n минус бірді бөлі екі көбейту тең екі 2 вместо абыр бір екіні қойам. n минус бірд деймін да ның орнына төртті қоямыз бөлу екі тең екі жүріпсем, Асыланы, екі екілерді болады екі қалады жақшаны ашып екі осыған 2 n минус екі жақшаның ән бар тең 242. 2n квадрат тең 242 n квадрат тең жүз жиырма бір n тең он бір он екі жүзге тең қосындыны алу үшін прогрессияның қанша мүшесін алу керек дейді какой то қосындылары это он мың екі жүзге тең сол мынаны сұрап тұр да хорошо бізде үш болып тұр ғой а д үш пен бестің арасында екі ғой д тең екі болды екі а бір қосылған n минус бір д Бөлі екі көйтен, тен тең болады он екі жүз екі деймін бірдің орнына үшті аламын н минус бір деймін орнына екіні аламын Бөлі екі көйтен, тен тең он екі жүз екілердің бәрін қысқартып салсақ болады үш қосылған n минус бір жа n, н тең он сонда n квадрат үштен бірді азсақ екі оға. екі н минус он мың екі жүз мен жүз минус екі значит минус жүз плюс жүз значит н деген натурал соң ғой жүзді ғана аламыз о аяқтадық ал жігіттер қыздар до конца көргендеріңіз үшін рахмет келесі сабаққа кеттік